Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыста ондаған гидротехникалық құрылымдар күрделі жөндеуді қажет етеді. Ал шет ауданда көп қабат үйлердің жертөлесінен автономды жылыту жүйелерін сыртқа шығару бойынша жұмыстар аяқталмаған. Шекарасыз несие бір 4-ші халықаралық фестивалінен жерлестерім жүлдемен оралды. Мүмкіндігі шектеулі жандар арасындағы байқау Болгария мемлекетінде ұйымдастырылды. 28-ші шілде мен 11-ші тамыз аралығында халықаралық армия ойындары өтеді. Қарулы күштердің жарысы 7 мемлекеттің әскери полигондарында ұйымдастырылады. Облыста ондаған гидротехникалық құрылымдар күрделі жөндеуді қажет етеді. Ал шет ауданында көп қабатты үйлердің жертөлесінен автономды жылыту жүйелерін сыртқа шығару бойынша жұмыстар атқарылмаған. Осы және өзге де мәселелер аймақ басшысы Ерлан Қошановтың қатысуымен өткен жиында талқыланды. Қарағандыда жылыту маусымына дайындық толыққанды жүріп жатыр. Облыс әкімі Ерлан Қошанов өзінің орынбасарына көп қабатты үйлердің жертөлесіне орнатылған автономды жылыту жүйелерін сыртқа шығаруды тапсырған болатын. Алайда Саран қаласы мен Ағадыр кентінде жұмыстар әлі аяқталмады. Сарандағы автономды жылыту жүйесін шығаруға арналған байқау аяқтауға жақын тұрса, шет ауданында бұл байқау әлі жарияланбаған. Бұған себеп мемлекеттік сараптаманың болмауы. Шет ауданында автономды жылыту жүйелерін сыртқа шығару бойынша жұмыстар кейінгі мерзімге шегеріліп отыр. Өйткені аталған шара мемлекеттік сараптамасыз іске асырылмайды. Облыс әкімінің оқылған баяндамаға көңілі толмаған анық. Ол шет ауданының әкімі мен өз орынбасары Анатолий Шкарупаға ескерту жасады. Маған айтыңыздаршы, бұл жұмыстарды қалайша тездетпекшісіндер. Мемлекеттік сараптама жоқ, қаржы мәселесі де бар, тіпті байқауда жарияланбаған. Яғни осы жалы жұмыстың орындалмауы айдан анық. Бұл аудан әкімімен сіздің аталған шараның орындалуына немқұрайлы қарағандықтарыңыздың белгісі. Жиын барысында Теміртаудағы экологиялық жағдайды жақсарту шараларды талқыланды. Бұл туралы табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасын жетекшісі Руслан Төлепбаев айтып берді. Бүгінде ағымдағы жылға жоспарланған 52 шараның 6-сы іске асырылып, 21-і жүзеге асыру сатысында тұрған көрінеді. Сондай-ақ эпизотиялық жағдай туралы сөз қозғалды. Бұл жайында ветеринария бөлімінің басшысы Қайырбек Тұрсынбеков мәлімдеді. Эпизодические мероприятия было выделено 939 миллионов тенге. Эпизодиялық шаралардың іске асуына 939 миллион тенге бөлінген болатын. 9 вакцинация түрі бойынша 2 миллионға жуық екпе жасалған болатын. Бірінші жарты жылдыққа жоспарланған ветеринариялық өңде жұмыстары 100% көлемінде орындалды. Тағы бір талқыға түскен мәселе гидротехникалық құрылымдарды инвентаризациялаудың жүйелі жұмыстары болды. Қазіргі уақытта Қарағанды облысында 262 гидротехникалық құрылым бар. Тексеру барысында Жезқазған, Шет және Ақтоғай аудандарында қараусыз қалған нысандар анықталған. Гидротехникалық құрылымның көп бөлігі Нұра ауданында орналасқан. Кейбіреулерінің жағдайы шенеуніктерді алаңдатады. Себебі көктемгі су тасқыны кезінде мәселелер туындауы мүмкін. Облыс әкімі Ерлан Қошанов мұндай нысандарды облыстық коммуналдық меншікке қабылдау керектігін айтты. Руслан, Малеш, в первую очередь надо те, которые в таком состоянии находятся, их надо принимать срочно. Руслан Мәлігұлы, бірінші кезекте жағдай мүшкіл нысандарды облыстық коммуналды меншікке қабылдауыңыз керек. Жұмыстың кезеңдері жайлы айтудың қажеті жоқ. Ең бастысы нәтижеге қол жеткізіңіз. Төтенше жағдайлар департаменті сіздеріне көндемейсіздер. Ең бірінші болып бұл мәселе жөнінде дабыл қағатын сіздер болу керексіздер. 262 гидротехникалық құрылымның 17-сі жеке, 33-сі республикалық, 36-сы облыстық, ал ең көбі, яғни 166-сы аудандық коммуналдық меншікте. Шенеуніктерді аудандық коммуналдық меншіктегі нысандардың аудан тарапынан қаржыландырылмайтын алаңдатады. Сол себепті облыс әкімі Ерлан Жақанұлы көктемгі су тасқын кезеңін ойдағыдай өту үшін аталған мәселеге көптеп көңіл бөлу керектігін атап өтті. Айжырқын Сейсен, Жасла Мақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шекарасыз несие бір 4-ші халықаралық фестивалінен жерлестеріміз жүлдемен оралды. Мүмкіндігі шектеулі жандар арасындағы байқау Болгария мемлекетінде ұйымдастырылды. Бұл сайысқа 3 мемлекеттен жұмылдырылған 60-қа тарта үміткер қатысты. Соның ішінде Қазақстанның нақтырақ айтқанда Қарағанды шаһарының намысын 12 өнерпаз қорғады.
Болгария мемлекетінде еліміздің абыройын асқақтатқан жеңілпаздарды күтіп алу үшін әуежайға ағылғандардың қарасы қалың болды. Өнерпаздардың жақындары мен достары оларды салтанатты түрде гүлшоқтарын сыйлап, құрмет қошеметпен қарсы алды. Тіпті сонау Европада арқа жерінің намысын қорғап, жүлделі орынға қол жеткізген шығармашыл жастарды көргенде кейбір жандар көз жастарына ерік беріп жатты. Халықаралық байқауға өнерпаздарды арнай сайыстар арқылы таңдап алған екен. Айта кету керек, бұл фестивальға Қарағандыдан 12 өнерпаз аттанған болатын. Солардың бірі Біржан Әбжанов. Ол бұл додада ән айтып, үшінші орынды иеленген. Біржан музыкамен жастайынан айналысып келе жатқандығында сөз етті. Болгария мемлекетінде өткен шарада екі ән орындаған жерлесіміз көрерменнің ерекше ықыласына бөленген көрінеді. Конкурс прошел отлично. Мен бұл байқауға алғаш рет қатысып тұрмын. Маған Болгария мемлекеті қатты ұнады. Бұл байқаудың берері көп деп ойлаймын. Фестивальда мен екі ән орындадым. Оның біреуі қазақ еліне өте танымал әнші Батырхан Шүкеновтің әні болатын. Осындай халықаралық дәрежедегі сайыста жүлдемен оралғаныма қуаныштымын. Атап өту керек, жергілікті билік өкілдері дарынды жастарға айтарлықтай көмек көрсеткен. Өнерпаздардың Несебрға сапарына арнайы қалалық бюджеттен 8 миллион 800 мың теңге бөлінген екен. Жалпы жерлестерімізді Болгария елі құшақ жая қарсы алған. Сондықтан болар, барлық өнерпаздарға ол жақтың қонақжайлығы ұнаған. Халықаралық фестиваль осымен 4-ші мәрте өткізілді. Биылғы жылы бізге ерекше қолдауды қалалық әкімдік көрсетті. Арнайы қалалық бюджеттен ақша да бөлінді. Оларға айтар алғысымыз шексіз. Сонымен қатар осы фестивальда жоғарғы деңгейде өнер көрсеткен балаларға рахмет айтамын. Бұл фестиваль мына реттегі номинациялар бойынша өтті. Мүгедек арбасындағы би, хореография, вокал және іс-қимыл арқылы ән айту. Барлық кезеңдерде жерлестеріміз жоғарғы деңгейде өнер көрсете білген. Айта кету керек, бұл байқауда қарағандылық өнерпаздар 3 алтын мен 1 қола жүлдеге қол жеткізді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында әкімшілік істер енді түнгі уақытта да қаралатын болады. Түнгі сот жобасы тура бір аптадан кейін өз жұмысын бастамақ. Түнгі сотқа жол көлік оқиғасы, тұрмыстағы ұрыс керістер мен тағы басқа ұсақ құқық бұзушылықтар сияқты тек әкімшілік істер ғана жатады. Мұндай істерді қарауға судьяларға 6 сағат беріледі. Яғни сот алқасы кешкі сағат 6 жарымнан бастап келіп түскен құқық бұзушылық фактілердің ақ қарасын түнгі сағат 22:00-ге дейін анықтауы керек. Егер жол көлік оқиғасына жауапты адамдар кінәсін толық мойындаса, тіпті сол жерде сот үкімі де шығарылады екен. Кері жағдайда сот тыңдалымы келесі күнге шегеріледі. Ал айыпталушы өз пікірін өзгерткісі келсе, судья істі жалпы тәртіпке қарау үшін кейінге қалдыра алады. Түнгі сот жобасы осыған дейін Астана, Алматы, Ақтау, Өскемен қалалары мен Павлодар облысында қолға алынған көрінеді. Судьялар жанашылдықтың арқасында кешқұрым уақытта қаралатын істер азаматтардың уақытын үнемдеп, медиация тәртібін қолданып, бітімгершілік жасауға мүмкіндік туғызатынына сенімді. Мысалы, жол оқиғасы орын алса, кешке келіп сот оны жеделдетілген тәртіппен қарап береді. Яғни істің қаралуы тез, заңды күшіне енуі тез, әрман қарай сақтандыру компаниясынан тиісті төлемақы алу да тез. Ыңғайлы ғой, ыңғайлы, даусыз сөзсіз ыңғайлы мәселе. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Шаһарымызда этномәдени бірлестіктердің мүшелері бас қосты. Күні кеше Достық үйінде Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырған патриоттық акция мен Ел жүрегі Астана атты мерекелік концерт өтті. Аталмыс іс-шара елордасы Астана қаласының 20 жылдығына арналған.
Бас қаламыздың мерейлі мерекесінің құрметті қонағы, қоғам қайраткері, Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Серік Сәпиев болды. Ол этномәдени бірлестіктердің бөлімдерін аралап, олардың жұмысын жіті бақылады. Сондай-ақ, әр ұжымның осы уақытқа дейін жеткен жетістіктерімен танысты. Ұлттық нақыш пен Жапон техникасы үйлесім тапқан Астана бейбітшілік пен мейірімнің орталығы атты көрмесі қонақтың назарын ерекше аудартқандай. Очень приятно присутствовать на этом мероприятии. Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырған бұл мерекеге қатысқаныма өте қуаныштымын. Қаншама халықтың басын қосып отырған ассамблея тек гүлдене берсін деймін. Оның жеті мүшесі еліміздің парламент мәжілісінің құрамында болуы тегінен емес. Бұның бізге беретін жағымды жақтар көп. Айтқым келгені, Қазақстан халқы ассамблеясы үлкен саяси күшке ие екендігін ұмытпағанымыз жөн. Айтулы концерт «Куаныш» ансамблінің биш ашуымен ашылды. Дакия, Вайнах, Казачья Волница деген сияқты облыстың көптеген этномәдени бірлестіктерінің шығармашылық ұжымдары өз өнерлерін дүйім жұртқа паш етті. Сондай-ақ Астана қаласында тұрып жатқан қарағандылық жерлестеріміздің бейне жазба арқылы құттықтау сөздері көпшіліктің көңілінен шыққаны анық. Еске сала кетейік, 1 шілде күні Қарағанды облысы елордамыздың мерейтойына орай Ұлытау саябағы мен Қазақ еліне мың алғыс монументін сыйға тартқан болатын. Бұл салтанатты мерекеге қатысушылардың арасында Қазақстан халқы ассамблеясының этномәдени орталық өкілдері де болды. Жақында ғана өздеріңіз білесіздер, елбасының қатысуымен Астана қаласында Қазақ еліне мың алғыс монументін ашылу салтанатына өзімде қатысушы болып бардым. Елбасының қолынан ұстап, өзімдік мәртебемді бір көтеріп, осындай бейбітшілікті ту еткен елде өмір сүріп жатқаныма сондай бақыт екенді білдіргім келеді. Мерекелік іс-шара соңында белсенді қатысушылар алғыс хаттармен марапатталды. Бүгінде Қазақстан халқы ассамблеясының жастар үшін маңыздылығы жоғары. Бұл бірегей институт еліміздегі барлық этнос өкілдерін ортақ мақсатқа ұйымдастыруда. Сондай-ақ республикадағы тұрақтылықты сақтау мен ел дамуының мақсатына айтулы үлес қосып келеді. Мөлдір Жақан, Аман Қожан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда осыдан бір апта бұрын алғашқы мысық кафесі ашылған болатын. Онда келушілер тек кіру үшін ғана ақша төлеп, төрт аяқтылармен ойнап қайтуға мүмкіндік алады. Мекеме күніне алдын ала жазылу уақыты мен 50 адамға дейін қабылдайтын көрінеді. Күні кеше ғана бұл марғаулар дала кезіп, қамқорсыз қалған еді. Енді міне бүгінде өз баспаналары бар десек те болады. Осындай мысықтарға жанашырлық танытқан еріктілер төрт аяқтыларға күтім жасап, қажетті екпесін салып, заманауи мысықтар кафесіне орналастырды. Тіпті әр қайсының жеке паспорты да бар көрінеді. Этот проект создан для того, чтобы люди могли общаться с животными. Бұл жоба адамдар жануарлармен қарым-қатынас жасап жақын болсын деген мақсатта құрылды. Бір жағынан еріктілер орталығы және қайырымдылық орталығы десемде болады. Әдетте мұнда келушілер үйлерінде мысық асырай алмайтындар. Олардың да бірнеше себептері бар. Мысалға аллергия болу мүмкін, немесе жұмысындағы графиктері де сәйкес келмей жатады. Осындағы барлық 26 мысық таза күтімі бар және екпеде жасалынған. Осындай кафе ашу көп жылдан бері арманым еді. Бір сөзбен айтқанда, бұл жерге келушілер релаксация алып, көңіл-күйлері көтеріңкі болып қайтып жатады. Мұнда келушілер тек кіру үшін ақша төлейді. Ол соманың ішіне ойындар, шай, кофе және тәттілер кіреді. Егер балалармен бірге келсеңіз, арнайы отбасылық жеңілдіктер де қарастырылған. Қонақтар ұнаған мысықты асырап алу мүмкіндігіне де ие. Сондай-ақ 26 мысықпен бірге жеті қазынаның бірі саналатын ит те осында өмір сүреді. Смайлик есімді бұл ит Қазақстандағы аяғына протез салынған алғашқы төрт аяқты көрінеді. Айжарқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шілде мен 11-ші тамыз аралығында халықаралық армия ойындары өтеді. Қарулы күштердің жарысы жеті мемлекеттің әскери полигондарында ұйымдастырылады. Ойын бағдарламасына 28 сайыс түрі енгізілген. Жүлделі орындар үшін жалпы саны 31 мемлекеттің жауынгерлері талашады. Жарысқа қатысушы қазақстандық сарбаздар жеребе тастау рәсіміне қатысып, соңғы дайындықтарын пысықтауда.
Армия ойындары бұл халықаралық ауқымдағы береге іс-шара. Үлкен қызығушылыққа ие әскери ойындар халықаралық әскери ынтымақтастықтың тәжірибе алмасудың жаңа нышанына бейбітшілік пен ынтымақтастықтың кепіліне айналды. Әр жыл сайын ойын бағдарламасына жаңа сайыс түрлері енгізілуде. Оларды өткізу географиясы кеңейтіліп, қатысушы елдер саны да ұлғаюда. Биылғы жылы армия ойындары Ресей, Қазақстан, Әзербайжан, Армения, Беларусь, Иран және Қытай мемлекеттерінде өтеді. Қазақстандық әскери ұшқыштар Авиадартс 2018 байқауына қатысу үшін Ресейдің Рязан қаласына аттанды. Аталмыш байқауға үздік ұшу және инженерлік авиациялық құрам іріктелді. Олар әуеде әрекет ету шеберліктері бойынша сынға түседі. Бұл сайыс екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде ұшқыштар берілген маршрут бойынша барлау жұмыстарын жүргізіп, ұшақты басқару қабілеттерін көрсетеді. Ал екінші кезеңде әуе сақшылары жердегі нысандарға шабуыл жасайды. Халықаралық әскери ойындарына Авиадартс сайысына 2018 жылы қатысу үшін келіп тұрмыз. Біз Рязан қаласына 3 Су-30 СМ ұшақтарымен Рязан қаласына жетеміз. Қазақстандық әскери қызметшілер Архо 2018 сайысына дайындалу шеңберінде Қытай Халық Республикасы аумағындағы Қорла полигонында қытайлық әріптестерінің техникасын игеруде. Мұнда суғор қысымы байқауына қатысушы командалар арасында жеребе тастау арқылы қару-жарақ пен әскери техниканың бөлу өткізілді. Жауынгерлер әскери көліктерді қабылдап алды, оталдырып жүргізді және байланыс пен қару-жарақ тұрақтандырғыштарын тексеруді жүзеге асырды. Біздің сарбаздардың психология және моральдық дайындықтары өте жоғары, сондықтан да жеңіске деген сенімділіктері мол. Біздің ұранымыз жеңіс сөзі біз айтамыз, алға Қазақстан! Ал теннис кубогы 2018 халықаралық байқауына қатысушы Маңғыстау зымыран артиллериялық корабілі дәстүрге сәйкес салтанатты жағдайда Пута портына аялдады. Онда Әзербайжан Республикасының әскери теннис күштері орналасқан. Маңғыстау зымыран артиллериялық корабілі капитан-лейтенант Руслан Яхияровтың жетекшілігі етуімен суасты корабльдерінің экипаждары арасында теңіз машығы бойынша жарысатын болады. Ал танк биатлоны сайысында қазақстандықтар көк түсті танкілерді өнер көрсетеді. Бұл түс командаға жеребе нәтижесі бойынша берілді. Ресейдегі Алабина полигонында биылғы жылы танк биатлоны сайысы 6-шы рет өткізілуде. Қатысушылар саны 4 командадан 23 командаға дейін ұлғайған. Осы жарысқа 23 мемлекет қатысып отыр. Сол мемлекеттердің арасында бізге басты қарсылас Ресей командасы және де Қытай командасы деп білеміз. Осы жарысқа үлкен дайындықпен келдік. Біздің мақсатымыз бірінші орын алу. Эльбрус Сақинасы 2018 байқауында Қазақстанның намысын қорғайтын сарбаздар Кабардин-Балқарға келді. Мұнда жарыс 3 кезең бойынша өтеді. Бірінші кезең скаладромдағы жеке өрмелеуді, таулы жердегі бағдарлауды, скаладромда тізбектеуді өрмелеуді, таулы кедергілер жолағы мен топ құрамында таудағы оқ атуды қамтиды. Екінші кезең барысында қатысушыларға өзен арқылы параллельді және аспалы өткелден өтуді орындау, тастақты учаскеде еңсеру, марш жүгіруді орындай отырып Ми-8 тікұшағына десанттауды, көтерілу мен түсуге мұз учаскесін бұзып өту, сондай-ақ жаралыны тасымалдау қажет. Үшінші кезеңде конкурсанттарға берілген маршрут бойынша қарумен және керек жарақпен марш жүгіруді орындауға және Эльбрус тауының батыс шыңына шығуға тура келеді. 2018 жылғы армия ойындары Эльбрус шеңбері 2018 таулы жарысының бүгінгі екінші күні дайындығы өтті. Жеке құрамның моральдық психологиялық жағдайы өте жоғары. Дайындық жақсы деңгейде өтті, бұйыртса жақсы деген результаттар көрсетеміз. Армия халықаралық ойындарының 28 байқауынан қазақстандық әскерлер 14-не қатысады. Ол үшін құрама командаға 300-ге жоқ әскери қызметшілер таңдалып алынды. Қатысушылар күрделі көп деңгейлі іріктеуден өтті. Оларға ойындарда өз елдері мен қарулы күштердің намысын қорғауға тура келеді. Қазақстандағы армия ойындарының салтанатты ашылу рәсімі 1 тамызда өтеді және 9 тамызда аяқталады. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтында тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.